ақ домбыра қолға алып ай мен апта толғанып жылға құйған теңіздей жырдың селі тасқындап ақ семсердей жалтолдап шағылысқан күн шалып құрағындай айдынның жел шайқаған ырғалып терең теңіз тынбасы тынбада жатқан нұр тартқан жамбыл жырдалып, жиырмада жылға жел барып аударған желмен сең болып кесегімен қопарып таусылмастай кен болып үздіксіз болған он күн той тыңдағанда ел болып ақ бидай терген тауықтай елге жырым ем болып ала таудың аясы балауса шырғай саясы жырымен шыңы жаңғырып ақын жамбылмен болып өскенем өрем кең болып өзен деген ат болмас ат жалдарлық суақпай, ғалым деген ат болмас айтқаны тұрмай шырақтай әнші деген ат болмас әуезі көңіл жұбатпай ақын деген ат болмас қандырмай мейір суаттай жыры болмай бұлақтай тынығы болмай сынап Тай. ала таудан арындап асқан судай құлатпай қыбыр шыған көңілдің қытығын таппай сұратпай досың болса күлдіріп сүйсіндіріп жұбатпай жауың болса білдіріп домбыраң берен жырың оқ дәл тигізіп сұлатпай қан қақсатып домбыр асы шіңкілдей жағына сүйлеп дүңкілдей айтқан өлең өлең бе бақылдаған лақтай ақындардың ақыны айдын көлдің ақылы жыр тұлпары сүйімбай осылай айтқан бағызы қалғанда жырды ұнатпай ескіден есте қалғаннан жасымда айтқан жырлардан ескерткіш еді батырға қиядан шауып қырдалған қиынға шауып жол салған бөрі басқан бүркіттей қансыратып жаудалған батырдың жыры сүйекті қатықтай үйіп тыңдалған жамбыл жамбыл болғанда жыр дауылы қозғанда қырғыз қазақ еліне талғай рет жырланған бата берген сүйінбай жырдың тіккен туындай айтқанда маған ақылды жырла деген батырды есімде мәңгі сол қалған бойда қуат болғанда жиырма бестің жалыны тебінсе темір үзгендей толысқанда қаруы сия сауыт қаламсыз дәптер кітап дәп, қағазсыз ой қозғаған домбыра сөз қозғаған домбыра болған кезде жамбылдың домбыра мен жазуы жырланып еді осы жыр жырламайын десем де ел тілегі қоймады таудан құлап тарғыл тас тарғып шығып көзден жас қыспақ заман кездесіп қайғып басып қарындас тарыққанда ер ел батырын ойлады ойламасқа болмады қабағы түсіп қамығып батыр ұлын сағынып ескіні еске түсіріп жырым еді сондағы қарасаң балам жоғары көтеріліп қабағың мұз дулыға қар сауыт ала таудың алабын Желікіл деген қарағай көп майсалы тамағын жұпар иес боз жусан бетеге басқан балағын нұрмен тауды қаптады сталиндік заманы ескі күйді сонау бір шығарып естен барамын алатаудың аты көп созыла жатқан қарлы жал тері Кейі ұлы жүз күнге енде қырғыз бар толып жатқан шоқысы шоқысының аты бар қозбас қордай жаясы сонан өрлеп тартылар суық төбе дегерез ұзын ағаш көктөбе қарғалының биігі шұбар аттың өрі бар қасқасу мен үш қоңыр қызыл күндей ел бар қарағайлы құрт Бас, талғардай биек шоқы бар есік түрген ақ шелек қарқара бар асы бар шыңдардың шыңы хан тәңір таудың биік басы бар Жеті судың желіні деген тауы осылар шаланса ақ бұлт ойында жаңбыр өрде қар ойпатында көк шалғын ұшарында мұздызғар. бейне өмірдің бейнесі бүгін шаттық кеше зар ғалы мұнадам санап бітпес не заман неше халық неше хан тап қырғын талай жан толып жатқан оқиға соның бірі айтылар заман заман деген де заманға қожа адам ғой наразы болсаң заманға бар кінәні соған ғой жырға желі сол заман елдің күні қараң ғой қақпалап елді хан мінген қайғы басқан жаман ғой тар заман деп ат қойған зарланып халық сонан ғой зарлануы халықтың шектен асып ушықты айдаһар жұтып айуды шоңбас жеді шымшықты бұрынғы қожа құдияр қазан атын мінісіп қомпаң қомпаң желісіп жағасыз көйлек киісіп көк шай салып су ішіп берен мылтық арттырып мыстан керней тарттырып соғыспақ боп патшамен қапалдан тосып бір шықты қарсы атылған зеңбірек қолдан туын жолдырып қорған сапын бүлдіріп қайта қашып бірлікті жай қашпады құдияр жолындағы ел тұншықты жабық тіліп үйді деп айғыр атты жетектеп қатын бала шырылдап хан жолынан су шықты бірнеше күн өткенде Калпаков пен черняев жетсуға жеткенде құдияр хан қағынды тағы қанды сағынды алатын орыс қазақсың аламын деп бәріңді қырғыздан орман бірігіп қордайдан асқан көп әскер теріскейге ағылды тілеу қабыл қасқарау сар кемерде шабылды шапқыншының аттары сауырынан аққан тер пұшпағынан сабылды бейһам жатқан қалың ел қарсы тұрмай жалынды жаудан күту жақсылық зарыққанның салдары байдан күту жақсылық тарыққанның салдары шын болмаса не қылды жалынғанша жауына бер де құтыл жаныңды ярдың құсбегі жалынған сайын тарылды бөксерде жатқан көп дулат білінді де жарылды есеңгіреп ер кетті кемпір шалды еңіретті керегі талап алынды дулатта батыр сыпатай жаудан қорқып сенделіп сар бұлақтың басына аңрақ айдың тасына түнде барып тығылды батыр тұлға бола алмай елдің түгі жығылды үш бөлінді көп дулат бір бөлегі беретпей тауда қалды қамалып қалың жаудан жасқанып айсаның қарын өрледі бір бөлегі қаймығып жау қарасын көрмеді шапыр ашты қарасай жаудан қорқар елмеді қиратып жау жатқанын дулат жақтан білмеді тезден хабар келмеді бір бөлегі дулаттың маямырдың ауылы іледегі тоғайдың түбегіне тығылды қарсы тұрар жігіттер жау қолынан қырылды жеті жігіт жеті қыз жас жандарын қорғаштап келерге мінгесіп ағын суға бұрылды су дегенің тілсіз жау бұрқыраған шу асау ақ көбігін атқылап жын қаққандай жұлынды қызды көріп қырғаскер әскер қылыштарын суырды Ахал асып ұмтылып иектерін жұмырды жауды көріп өңкей жас асау суға ұрынды қарғып түскен жетінар нар тұңғиыққа жығылды қызғалдақтай он төрт жан қалды судың түбінде озбырлықтан асқынған ел ұзасы қайнады кемпір бүйір таянып сұңғыла болып сайрады терме болып тізілді қайдағы мен жайдағы ызың шуды қым қуыт шығып жатты ойраны қабағын тиген қанды жау ұру шабу найзалау үйірлеп елді айдады із шықпасын сезгендей құр жылаудан пайдалы дымын қоймай жау шапты жан қарашпен жантайдың шырылдатты сәбиін еңкілдетті кәрісін бой жеткен қыз келінше қатар қатармен тар күңірентеді тау үшін қоқаннан келген көп әскер жер қайысып сыймады мал мен басты шулатып қой иіріп жинады тас қотанның сазына ақ шатыр мен көк шатыр қатарланып тігілді ала тулар желпілдеп ақ семерсерлер жарқылдап қомпаң қомпаң шоқысып тебінгілер сартылдап зерделі шапан бектерге шағылып күнге жалтырап түйеге мінген жас әйел бетін жыртып аңқылдап жасөспірім сұлу қыз жүрегі ұшып қалшылдап жалаң қағып жасауыл мәз майрам боп қарқылдап түйеде тұрған әйелді түс жылдам деп алқымдап шабылған елде дәрмен жоқ жылай берді солқылдап ел тарықса ежелден батыр түсер есіне батыр барған түйіндіс қалғандай еді шешіле жер шықысты тоналған төмен қарап кесіле тесіле жаңаөспірім жас батыр елге салған несібе арыстан жүрек сұраншы шыңда жатыр алыста оны шыңға шығарған қонысы жоқ қол қысқа жаз жайлауы үш қоңыр қыс көшеді арысқа шапыр ашты аз ата ұлы жүзде туысқа өз әкесі қашкеді арғы қарасай бір жақына сауырық жауды көрсе шаладай тұқым қуған батырлық үзілмей аққан сағадай ұлы жүздік қазақтың ұқ жағында қорадай жел жағына панадай сол сияқты батырға алыстан қонақ келгенде қалатын күні көп еді қонақ асын таба алмай жайшылықта ел көшсе батыр аулы көліксіз дулат албан байұлы кетер еді қарамай сондықтан батыры шың деді. ақ беренмен құсатып, қыранға марал ұстатып малы барға жалбақтап жалынды көрші бола алмай аңсады ел батырды жатса дағы алыста жақын болса сұраншы қызбас па дабысқа көп екен деп келген жау көнбес еді намысқа мұндай жаудың талайын талай рет жапырған өрт тигендей қамысқа ұрланып келген бұл жауды білмей қалды қапыста дағдарған ел бірлігіп баратын адам іздейді алыста жатқан батырға хабар берер барысқа кәрі боз бен бәуке қарт ат терге жүздіріп дақ түспеген жотаны қопара шауып із қылып қосатпен шапты батырға тұрса басып кетуге жаудың қосы жол алды ілені бойлай төмен деп, қордай менен оралды күн бата шапқан қосаттар түн түгелдей өткенде күн төбеге жеткенде ақ сеңгірдің тасына аңырақайдың басына өксіп жылап отырып ат шалдырап дем алды. Ала таудың шоқтасы көлденең тұрған көз алды екі нардың шоқысы зеңкиіп көзге түскенде батырдың бойын көргендей езіу тартып қуанды жеңін шешіп желпініп ыстық демін шығарды күн төбеден ауғанда құдықтан атын суарды қайта тартып тартпасын өрді беттеп екі қарт намазын оқып жол алды отардың жазық даласын қопара шауып өрлетті шапқан аттың екпіні шалғынды шайқап желдетті күн торға қонғанда намаздыгер болғанда суық төбе өрімен қарттар шыңға кеп жетті зеңгір зеңгір қиятас бірінің аты қарабас бірінің аты жалаңаш сұраншының ауылын түні бойы іздеп қайде екенін білмепті тау ішінде түндетті нұрланып шалды күн бетті біріне бірі екі қарт сонау тұрған қара үңгір қарасайдың қосы деп күн шағылған сонауыр қызыл күнгей қиясы мекені ердің осы деп шошайтысты қолдарын таптық десті болжалын тағы шапты қиялап қызыл күнгей бауырын іздегенін табуға алдырды қарттар сабырын бұлақты шалғын жайлаған белдеуде атын байлаған қызыл қия қойнынан батырдың тапты аулын сұраншыға жетті де жығылды қарттар атынан ақ сақалы су болды сорғалап аққан жасынан Арстан мүше жас батыр сүйеді келіп басынан төрге алаша төсетіп орын берді қасынан әлденеден тарығып бейнесін көрді жасыған мейірімді туған сұраншы елі сүйіп жасынан жетім менен жесірді атына артып көшірген ерегіскен жауларын су қиғандай өшірген тарығып келген қарттарға қайғырып жаны ашыған қабағынан қар жауды кірпігіне мұз қатты деп басынған беттеріне су сеуіп екі қарт есін жиған соң оқиғасын сұрады ес танып өткен басынан көз құрғатып екі қарт арсаланып сүйегі кемсең қағып иегі сүйеуім тыңда ер деді ерді тауып өсірген атасы мен анасы жалпақ жатқан ел деді олай болса жан ботам арқалықтай сүйенген елдің ұлы сен деді желеу болған ақсақал зарлы мұңды бұл сапар таудан іздеп батырды жай барақат келеді заманнан заман асқынып зәрін барат жаюға бөрі түрі айналды айда мен аюға иттен көп ханаты қуа қуағаштай түспейтін халық үстіне саясы елді сатты жәлдеп боп алтын алып баюға хандар шауып қандатып қан қақсатып зарлатып елдің басын доп қылып айналдырды ойынға қоқанды құртқан құдияр қырғызды қанға батырған әр әркімге бір сатылған орманхан бір бар қолында қазақты барып талайық патшадан бұрын алайық деген мақсат ойында арам туған зән талақ екі көзі қанталап қасапшының итіндей қоразданып анталап салып жатыр ұлаңды сар гемердің бойында қара құрым көп дулат ала, тау мен арыстың арасында қонысы көп болса да шөп болды хандар жанған өрт болды көгі түтін жері шоқ кең жайылым өрісі басына күн туғанда көрінді елдің кемісі батыр деген сыпатай қара басын сауғалап тауға кіріп жоғалып шықпай кетті дыбысы арқауы ұзын атының келте келді өрісі келеді деп ойламай қағынған ханның перісі Бейхам болып ел жатты жаудан күші кем жатты бейхам жатқан сол елді абайсызда жау шапты күртіде жатқан көп елді түнде басып сорлатты қыз келінше қатарлап мінгізіп нарға атанға құс бегімен бегінің қосуына жолдатты жан сауғалап қорынып қас жауына торғып суға түсіп обығып қатын бала зарғақты. қарсы тұрған кісіні атты шапты кескілеп күрті бойын қандатты тұлымдыны тұл қылып даланы мұңды үн қылып ата ананы аңыратты қатар жатқан қарындас бөліп ішкен аяғас ақ қалпақты қырғызым өзбек деген өз ұлым халық іші дос жарлы дос жар халық сүймеуші еді хан төгетін дұшпанды жүрегі қара құдияр орман бұзық тағы бар достыққа тағы өрт салды қамап жатқан хан әне қамалып тұрған жан әне басшыс жоқ дулаттың қыларлық айла қысқарды орман атқа мінгенде елден кісі шауыпты қазаққа хабар беруге жан қараш жантай жіберіп келіп айтқан керімге қолы қаптап барат деп елдеріңді шабат деп құдияр мен орман хан ту өтерген өлімге керім оны таратпай өзі қашқан көлен деп, іле бойын жағалап балқаш асып тімен деп, үш күн үш түн үдеріп тоғайдан шығыпты қарт бурадай тілеу тілеуғабыл маямыр сар кемерде шабылды қан мен дала жабылды қанды жастар ағылды ауыр күндер түскенде елің сені сағынды қосарлатып ат мініп атқа біздей қарт мініп аралады тауыңды жауға түскен мал мен жан ағыл тегіл анау қан қанқор ханның қорлығы ес тандырмай не қылды түлек бүркіт көзіндей шатын атты батырды дауыл соққан теңіздей күш көбігін сапырды ала тауды қозғалта қырға шығып ақырды аңдаспенен бота дәу қара шымырбай тума тайды шақырды жиылыңдар бозбала әбзел деп мін атынды аузы мүжік хан иттер неден мұнша шатылды Бұр құранды, бұрсанды мұздай темір құрсанды ақ беренте оқ салды ақ тұяққа ер салды ә дегенше үш жүз ер жиналысып кеп қалды абылайша қос салды су құятын мес алды күртіні төмен қыдырып желдігін бұта сындырып қопадан арман өтеді шамалғанға жетеді жау қарасын қарады кемердің толған алабы құмырсқадай қыбырлап жер симай барады нарботамен аңдасы уайымдап жылады сұраншы батыр тістеніп көбін елең қылмады батырға аңдас сөйледі жасық кеңес бергелі құмырсқадай мынау қол топырақ шашсаң жетер ме ақ беріннен оқ атсаң мыңына бірден өтер ме үш жүз кісі ат қойсақ жиырма мыңдай нөкерге инемен құдық қазғандай оған әсер ете ме көбелектей отқұрып өртенеміз бекерге әлі де ойлан батырым осы сөзім бекер ме жетпес біздің күшіміз өтпес біздің тісіміз оңға шықпас ісіміз теңізге теңес бір тамшы бейне таудың бір тасы үш ақ жүздей кісіміз қабағы түсті батырдың қара бұлт секілді төне түсіп аңдасқа тарт деп тілін жекірді найзадай шашы тік тұрып көтерген шаңрақ оқтай тақиясын көтерді ашуы қысып сұранша ақ семсерін суырды қит кесіп тастауға аңдас жаққа бұрылды енжар болған қорқақтың ынжырғасы жығылды қойнына басы тығылды жігіттерге сөйледі ел жақтамас көп жаудың көптігінің себі жоқ оның аты бор емік талмасқа шыдар белі жоқ озып шабар жүйрікке ылды емен өрі жоқ батыр туған жігітке шабатын жаудың көбі жоқ уайым жауға алғызар тұңғиық боп түбі жоқ осы қолдың несі көп қурап тұрған шірік шөп суырып қылыш ат қойсаң қарсы тұрар бірі жоқ қорықпа да қашпа да кекке қарада тұр топтанып жалғыз өзім кірейін мың жаумаған біргесеп бір кесеп мың қарғаға бір кесек кесек болып көрейін қорғасынды мен сақа ұшырамын кенейін жұртым үшін мен құрбан жазасын жаудың берейін жаулар қоян мен сырттан арасына енейін еңкіл деген шалынау шырылдаған баланау қуыршақ болып бектерге келіншекпен қызанау көзім тірі тұрғанда қорлыққа қалай көнейін жауым көптеп жасқансаң сендерді дос демеймін қашар болсаң мен қырам кетпейсің тірі біреуің ел үшін жанды қимасаң ер деп қалай сенейін сенімсіз болсаң жоқ қылып ақ тұяқты шаптырып жауға қарсы желейін қарсы семсер салысып жағаласып алысып не босатып елді алып не тұтқын боп мен қалып қалық үшін мен лақ жау қолында өлейін ақ сүт берген анам ел үлгі берген атам ел адалдығым ісіммен бойдағы қару күшіммен балалық қақын берейін батыр тұрып толғанды терең терең ойланды теңізден тұрған желдейін күтірлеп кеткен сеңдейін вулкан шашқан бұтаудайын айбарланып қозғалды патшаның қашқан солдаты алпыстан асқан бар жасы бастығы жагор оралдық сегіз орыс бір татар бірге келген жолдасы батыр соған сөз салды бабам менің қарасай шапқанда елді жау талай айырып алған батырым арыстан болған жау үшін түлкідей болсын әдісің дейтін барды ақылы сіздерден сұрар көмегім бұйрық қылды демегін қанқор патша қажытқан сендердің елдің жақына. бектер тіккен шатырға шапқым келді ел жата елу жігіт жіберіп ұзақтағы биіктен ала таудан қаройға жеткізе отты жаққызам ала кеуім күн бата көп әскер деп ойлансын жагор досым тоғызың тоғыз жігіт тағы да өз басыңа қосып ал 18 сегіз болсын жолдасың жау бүйірі көк бе соған жетіп епте де күн батқан соң орнасын бұл бүйірден мен тием ақ тұяқты шаптырып үрейін сонда сен ұшыр орша сырнай тарттырып пенен шелектен барабанды қақтырып анда санда мылтықты құр дәрілеп аттырып орыста келіп қалды деп есі кетіп сұрлансын қуанды жәгөр құп деді жолдастарым шық деді он сегіз жігіт ертіп ап ала бұта паналап сайлы жерді жағалап жау көзіне шалынбай көк төбені беттеді елу жігіт ертіп ап от жағуды алыстан аңдасына жүктеді қалғанына бет бұрып деді батыр жолдасым тас талқанын шығарып қирату ханның ордасын күмәнім жоқ жау қашар зорлықпен келген көбісі бізге дос боп жалғасар бектер қашса асығып дүние жатса шашылып қызығу оған болмасын ел үшін туған ер болса елін бүгін қорғасын осыны айтып сұраншы ағын тудай тасынып ашулы көзі жалтылдап жайнаған шоқтай шашылып күнде кірді кірді ұяға ала таудан асылып ақ тұяқтың тартпасын қайта тартты ер жөндеп болат сүйек бауырға тартпасын елі батырып қыран құстай қомданды ақ семсерді қолға алды астыңғы ернін тістенді құрштай құйған қатынып қарасай мен қашкенің кәрі аруағын шақырып жігіттер құйды саумалын теке неден сапырып намаз шамнан өткенде құтпанға уақыт жеткенде ақ беренді сайлады жар қабақта жалтыр тас қарына найза байлады семсерін соған қайрады жібекпен басын бір тартып ат қойды батыр ақырып ақырған даусын есітіп жау айнала қарады есінен әбден танады дәл жанынан күрсілдеп барабан құлақ жарады зеңбірек пе мылтық па анда санда күрсілдеп түтін бүркіп алады ұзағырақ қараса есепсіз от жанады от мөлшерін есептеп мына қолда мөлшер жоқ құрығанда жүз мыңдай қосың бар деп санады таудан шыққан сарындай дүрілдеген жалындай шапқан аттың дүрсілі қопарып жерді барады аяқ асты жау састы қарал басты шын басты не мінетін аты жоқ іздесе киер киім жоқ қойған жерде құрал жоқ есінен әптен адасты Сас қалақтап қосының есігіне таласты есін танған бегіне есік баққан қосыны ажырайып қарасты қандай пәле келді деп бақсыларға балашты. Амалсы жүрген көп қолға түндегі айқай жолашты.